қайырлы күн баршаңызға бүгін сіздермен бірге үй жағдайында хит болып жатқан самсаларымыздың бірі тюльпан самсасын бірге жасайтын боламыз самсаларымыз бір жасағаннан мінсіз болып шығады менмен -мен бірге видеоны соңына дейін қараңыздар ең алдымен ыдысымызға жұмыртқамызды салып үстіне тұзымызды салып бір келкі болғанша вилканың көмегімен араластыратын боламыз және оның үстінен айранымызды құямыз алдын ала өлшеп алғанның айранымыздың температурасы маңызды емес жақсылап араластырамыз біркелкі масса болғанша айранымызды да және оның үстінен бір шай қасықпенен разрыхлительімізді саламыз жақсылап араластыратын боламыз менің ютуб арнама тіркелген меген болсаңыз тіркеліп қойыңыздар оның үстінен сүтімізді құямыз сүтіміздің де температурасы маңызды емес менде салқын сүт және сұйық майымызды құямыз алдын ала өлшеп сұйық майларыңыз міндетті түр түрде иіссіз болуы керек біркелкі масса болғанша жақсылап араластырамыз осылай және алдын ала ұндарымды елеп дайындап алдым аз аздан қосып шанышқын көмегімен араластырып біркелкі болғанша сосын қолымыздың ихеіменен жақсылап қамыр илейтін боламыз мен толық рецепті төменде описанияға жазып кеттім сол рецептпен жасасаңыздар артық ұн май сүт қосудың қажеті болмайды міне дәл осындай орташа қамыр шығады қамырымыз дайын болды пакетке салып бір шетке қалдырып қоямыз енді салмасын дайындайтын боламыз ол үшін бізге фарш яғни тартылған ет және пияз қажет болады пияздарымызды майдалап турап аламыз жақсылап міне өздеріңіз көріп тұрғандай сөйтіп үстінен дәмдеуіштерімізді салатын боламыз қара бұрыш қызыл бұрыш салдым және тұз салып жақсылап, жақсылап бір біркелкі болғанша араластырамыз қолдың көмегіменен артық дәмдеуіштер қосқан жоқпын егер өз қалауларыңыз бойынша зіра қоссаңыздар да болады міне салмамыз дайын болды енді қамырымызда алып кішкентайдан бөліп дөңгелек форма жасайтын боламыз мен таразымен өлшеп алдым барлығын елу граммнан ол міндетті емес көз мөлшермен кесіп жасай берсеңіздер болады міне дәл осылай жұқалап жайып аласыздар жақсылап бір шетінен тіліп салмасын салып сағаттың тіліне дәл солай орап шығасыздар астын жақсылап қысып қойыңыздар әйтпесе ашылып кетуі мүмкін жақсылап қысып қойыңыздар міне тағы біреуін көрсетіп жіберейін бір шетін кесіп дөңгелек формамыздың салмамызды салып айналдырып шағамыз және түбін жақсылап қолдарыңыз менен қысып шығыңыздар Жасалы өте оңай қыздар сіздерге жасап көруге кеңес беремін міне барлығын дайындап алдық енді жұмыртқамызды жақсылап араластырып міне күнжуд, макка сепсеңіздер болады мен бар жеткеніне дейін септім қалғанына аздап мак септім жәй ештеңе сеппесеңіздер де болады өте керемет болып шығады формасын жақсы ұстайды міне дәл өздеріңіз көріп тұрғандай осындай қып қызыл әп әдемі самсаларымыз дайын болып шықты сіздерге де ас болсын ұнап жатса қазақша контентті қолдап өз пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер сау болыңыздар